Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат студияда мен Альбина Әшім. Қызылорда қоқыс құрсауында қалды. Шаһар төңірегінен тұрмыстық қатты қалдықтардың 228 ошағы табылды. Оны экологтар ғарыштық түсірілім арқылы анықтап отыр. Қоршаған ортаның жанашырлары аталған мәселеге алаңдаушылық білдіріп, қала маңы тазартыла бастады. Жыл басынан бері қаладан 20 мың тоннадан астам тұрмыстық қалдық шығарылған екен. Алайда қоқыстың бәрі арнайы рұқсат етілген полигонға төгіле бермейді. Салдарынан бейберекет тасталған қалдықтар шаһардың 50 шақырымдық шеңберінде де толып жатыр. Аймақтық экологтар геопорталдың көмегімен қоқыс жатқан жерлерді картада белгілеп, жергілікті атқарушы органға тиісті шаралар қабылдауға ұсыныс жіберген екен. Бүгінгі күні сол 228 орынның барлығы көзбен көріп нақтыланып, әкімдіктерге департаментпен хаттар жолданып, оның бүгінгі күнде қазір бізде 40-50 орны жойылды. Қазақ агротехникалық университетінде топырақ зерттеу лабораториясы ашылды. Зертхананың мүмкіндігі өте жоғары. Дәл қазіргі таңда мұндай зертхана еліміздің ауыл шаруашылығы саласы үшін аса қажет. Осыған дейін еліміздегі ауыл шаруашылық тауар өндірушілері өздерінің егіс алқабындағы топырақ құрамын зерттей алмаған. Соның салдарынан топырақтың құнарлығы төмендеп, шығым көлемі күрт кеміп кетті. Мұндағы талдау құны еуропалық, америкалық және отандық зертханаларға қарағанда әлдеқайда төмен. Жобаға Германия үкіметі 300 мың евро бөлген екен. Бәсекенің заманы, өкінішке орай бюджеттің ақшасы жетпейді. Сондықтан қазіргі университеттер сырттан инвестиция тарту керек. Жалғыз мемлекеттің ақшасына қарап отырмай, сырттан инвестиция тартып, осындай жобаларды қазір атқаратын, іске қосатын мүмкіндігіміз бар. Мысалы, біздің университет соңғы 4 жылда сырттан шетелден 2 миллиард теңгеге инвестициялық келді. Әлем жаңалықтары. АҚШ президенті Дональд Трамп, Даиш тобының лидері Әбу Бәкір әл-Бағдадидің ит тәрізді өлгенін айтты. Бұл туралы ол Ақ үйден жасаған телевизиялық үндеуінде мәлімдеді. Трамптың сөзінше, Бағдади Сирияның солтүстік батысындағы Идлиб провинциясында америкалық арнайы қызмет жүргізген рейд кезінде жан тәсілім еткен. Республикалық президенттің сөзінше, туннельге қашқан Бағдади қыңқылдап жылап барып, өзін өзі жарып жіберді. Онымен бірге үш баласымен көптеген серігі де мерт болған. Әл-Бағдадидің содырлары Ирак пен Сирияның төрттен бірін басып алып, 2014 жылы халифат жариялады. Сондай-ақ Даиш діни секталардың мүшелерін айуандықпен қырғынға ұшыратып, әлемнің 5 континентінде шабуылдар ұйымдастырды. Талай шетелдіктің басын кесіп, ислам әлемінің үлкен наразылығын тудырды. Әсіре діншіл топ жаулап алған территориялардың түгелге жуығынан айырылды. Бірақ қауіпсіздік жөніндегі сарапшылардың ойынша, бұл экстремистік ұйымнан дүние жүзіне төнген қатер әлі де сейілген жоқ. Испанияның Барселона қаласында 80 мыңнан астам адам шеруге шықты. Бұл жолы халық Каталониядағы сепаратизмге қарсылық білдіріп, ел тұтастығын сақтауға шақырды. Автономия тұрғындарының бір бөлігі өңірде шегара болғанын және оның корольдіктен дербестік алуын қаламай отыр. Айта кетсек, Испанияда Каталонияның тәуелсіздігін талап еткен шерулер екі аптадан бері жалғасып жатыр. Ал осы аймақтың сепаратистік 9 лидері түрмеге жабылған соң жағдай тіптен ушықты. Қазанның 18-інде наразылық акциясына қатысушылар саны рекорд көрсетіп 500 мыңнан асқан. Бейбіт манифестациялардың көбі полициямен қақтығысқа ұласты. Демонстранттар Каталонияға өзін-өзі басқару құқығын беріп, сотталған 9 саясаткерді босатуды талап етіп жатыр. Олар бұл шарттар орындалмаса шерулерді тоқтатпайтынын ескертіп отыр. Аргентинада экономикалық дағдарыс өршіген шақта жаңа президент сайланды. Қорытынды нәтижелер бойынша оппозициялық партия мүшесі Альберто Фернандес 47% дауыс жинап жеңіске жеткен. Осылайша пиранистер билікке қайта келді. Елдің қазіргі президенті Маурисио Макри жеңілісін мойындап, қарсыласын жеңісімен құттықтады. 60 жастағы Фернандес валютаның құнсыздануымен, жұмыссыздықтың өсуімен күресіп, елдің құлдырап бара жатқан экономикасын қалпына келтіруге уәде беріп отыр. Ал оның жақтасы елдің бұрынғы президенті Кристина Фернандес де Киршнер енді вице-президент атануы мүмкін.
Елімізде сүт безінің қатерлі ісігі көбейіп барады. Алматыда бүкіл әлемдік сүт безінің қатерлі ісігімен күрес күніне орай басталған тегін тексеру апталығында мамологтар осын айтты. Сондықтан бұл дерт туралы халыққа кеңінен ақпарат жеткізіп, әр адам өз денсаулығына жауапты екендіктерін ұғындырсақ дейді дәрігерлер. Өйткені сүт безі әйелдерде ең кеңінен тараған онкологиялық ауру. Мәселен, кейінгі жылдары елімізде 4000-нан астам әйел осы қатерлі ісікке шалдыққан. Қазір 30000-нан астам адам тіркелген. Мамандардың айтуынша, ауруын асқындырып, дер кезінде емделмегеннің салдарынан 2500 адам көз жұмған. Осы шараны халық үшін, әйел қауымы үшін өткізіп жатырмыз. Өткені не ғұрлым ерте танылса, қатерлі ісік дер кезінде соғұрлым жақсы емделіп, 98% толық емделуге болады деп сенудеміз и сенеміз де. Алтын Орда дәуірін зерттеу кешеуілдеп жатыр. Өйткені орта ғасырлық деректермен жұмыс істейтін кадр тапшы. Ал мәліметтерді әр елден тірнектеп жинау үшін қыруар қаржы қажет. Дегенмен ғалымдар қуш өппен ауыз сүртіп отырмағандарын жеткізді. Қазір шама шарқынша Жошы ұлысы тарихының мәселелері көтеріліп, қолжазбалары жинақталып жатыр. Бұл туралы тарихшылар конгресінде мәлім болды. Ізденіс бағыттары ұлы дала тарихындағы Жошы тұлғасы, Жошы ұлысы мен түркілік әлем және Ұлытау ұлт тарихының өзегі аясында. Осы ретте президент Қасым Жомарт Тоқаев Жошы хан есімін әлемге әйгілетіп, кесенесін мәдени туризм нысанына айналдыруды тапсырған еді. Бұдан тарихшылар қолдау көріп отырғанын айтты. Бұл бағытта татарлар өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Олар орта ғасырлық деректердің бірнеше өнін аударып, осы жақында ғана олар Рашид ад-Диннің Шуаби Панджагон деген еңбегін орыс тіліне аударып шығарды. Түрік халықтарының ғалымдарымен бірге бірлесе осы жұмысты жүргізуіміз керек. Біз осы көштен қалмауымыз керек. Екінші дүниежүзілік соғысқа қазақ жерінен аттанған 270000-нан астам жауынгердің жағдайы белгісіз. Майданда хабарсыз кеткен сарбаздарды іздестірумен айналысатын ресейлік жасақ жетісулық жастармен кездескенде осындай мәліметті алға тартты. Патриот қоғамдық ұйымы ұрыс болған алаңдарда қазба жұмыстарын жүргізіп, қаза болғандардың кім екенін анықтап келеді. Жуырда бұл жасақ қазақ сарбазы Сүйінбай Мазыбаевтың сүйегін елге алып келді. Кездесу барысында еріктілер өздерінің жұмысы жайлы әңгімеледі. Алдағы уақытта олар Шонжа ауылының мектептерімен байланыс орнатып, оқушыларды жазғы демалыста қазба жұмыстарын бірге жүргізуге шақырды. Мы думаем, что при таком вот отношении... Егер біз осындай қарым-қатынасымызды дамыта берсек, жастар тарихты ұмытпайды, ата-бабалардың ерлігін ұмытпайды. Осылай ұрпақтар сабақтастығын жалғап отыру біздің парызымыз. Следующим молодым, а то молодой еще, что предки... Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында мектеп оқушылар арасында волейболдан облыстық турнир өтті. Көкжыра ауылында ұйымдастырылған спорттық шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, жас волейболшылардың шеберлігін шыңдау. Себебі барлық жастағы ел азаматтар арасында бұқаралық спортты дамыту маңызды. Бұл туралы президенттің биылғы жолдауында да айтылған еді. Президент өз жолдауында халықтың денсаулығын жақсарту мәселесі айрықша назар аударуды талап етеді деп атап өтті. Ал денсаулық кепілі спорт. Сондықтан Тарбағатай ауданында жыл сайын оқушылар арасында волейболдан облыстық жарыс ұйымдастырылады. Мақсатымыз спорттың қай түрінен болса да жарыстарды көбірек ұйымдастырып, ауданымызда жастарды спортқа тарту. Спорт деген денсаулық кепілі болғаннан соң жастарымыздың денсаулығы болса, ол еліміздің болашағы. Екі күн бойы өткен волейбол турнирінде барлығы 24 команда бақ сынады. Ұлдар арасындағы ойынды айтпағанда волейболшы қыздар да тартысты кездесулер өткізді. Үшінші кластан бастаған асам өлкен волейболмен. Біз бұл жарыстан бұрын көптеген жарыстарға қатыстық. Осы Тарбағатай ауданының атынан шығып талай рет облыс чемпионы болдық. Жалпы Тарбағатай ауданында волейболға деген қызығушылық жоғары. Жылдан жылға спорттың бұл түрімен айналысатын жастар көбейіп келеді. Ала допты алақанда ойнататын балалар талай байрақты бәсекеде топ жарып жүр. Балалардың арасында өтіп жатқан волейбол жарысын көлемін ары қарай ұлғайту біздің мақсатымыз. Қоғам қайраткері ішкі істер министрлігінде еңбегі сіңген полиция полковнигі Дәлелхан марқұм Сауыров атындағы турнир биылғы жыл 9-шы рет қатарынан өтіп отыр.
Жарыс қортынысы бойынша қыздар арасында бірінші орынды Тарбатай ауданының Ақжар ауылынан келген оқушылар жеңіп алды. Ал ұлдар арасында Өскемен қаласынан келген жас волейболшылар командасы үздік атанды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге осы ақпараттың келесі шығарылымы 17:00-де арнамыздан ауыспаңыздар.